Айнұр, мен жұмыстан енді шығайын деп жатырмын. Е, ана Әмір ағаның тойына кешке жақын сағат 8-ге үлгеретін шығармыз, а? Мен дайын отырмын ғой. Сен келсең болды, шыға саламыз. Айтпақшы, қанша беретін болдық? Ей, 20 000 теңге берейік, ұятты. Е, сен жындысың ба? Әмір аға деген біздің тойымызда пустой конверт өткізіп, құтылып кеткен жоқ па? Ел қатарлы 3000 теңге берейік, жетеді сол. Ой, отырайық енді. Өйтті, бүйтті, сөйтті деп қатқан болдық жібітіп. Е, 3000 теңге беретін болсаң, бармаймын онда, өзің бар. Бопты, бармасаң, бармай ақ қой, өзім ақ барам. Ал сен үйде қал, балаларға қарап. Е, да ну нафиг, е, Айнұр, е, сен не, мен басыма шығайын дедің ба, не, а? Таяқ жемегенге біраз болды ма әлде? Тоқташы, ағам звондап жатыр. Ой, қойып қойды ғой. Болды, айта берші, не айтайын деп жатқан едің? Е, 3000 теңге берсек, 3000 теңге берейік онда. Ал не енді, соған бола қайбай шығар. Жүр дегенде жүр, қал дегенде.